Елдос Үмбетәлінің әмбе сөзде жазылған «Бір болайын» қабыл алыңыздар. Әр уақытта, қазақ елі, бір болайық!